Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Әдеттегідей алдымен аңдатпаға назар салайық. Чернобыль апатының салдарын жоюға қатысқан ардагерлер құқық қорғау органдарына бір-бірінің үстінен арыз жазып шағым түсіруде. Мәселенің мәнісін тілшіміз біліп қайтты. Оңалту және қайта қалпына келтіру медицина орталығында мамандарының айтуынша, лимфастин құрылғысы қарағандылықтардың арасында үлкен сұранысқа ие болуда. Кеше қаламызда жас дарындарды анықтайтын жас қанат байқауы шымылдығын түрді. Өнер додасының жеребе тарту рәсіміне арнамыздың түсіру тобы қатысып қайтты. Хабарымызды рет-ретімен тарқатайық. Чернобыль апатының салдарын жоюға қатысқан ардагерлер құқық қорғау органдарына бір-бірінің үстінен арыз жазып шағым түсіруде. Атап айтсақ, Чернобыль ардагерлерінің одағы үйлестіру кеңесінің төрағасы Әбілді Әбдікәрімов Қызыл жұлдыз, КСРО батыры Ушаков ордені мен ерлігі үшін медальдерінің заңсыз сату фактілерін тәртіп сақшыларына дәлелдеп беруге тырысуда. Ал қарсы тарап болса, үйлестіру кеңесінің төрағасы осы арқылы өзіне жарнама жасап жүр дегенді айтады. Медаль мен ордендерге қатысты даулы мәселемен арнамыздың тілшісі танысып қайтты. Лашкарев, это Петропавловский председатель. Видите, вот смотрите, сколько орденов, медалей. Это Карагандинский, вот Олег Леонидович, вот видите, вот, он тоже покупает. Этого нельзя делать. Әбілді Әбдікәрімов Чернобыль оқиғасының қатысушысы. Сөзінше, алғашқы жарылыс кезінде ол Украинада Киев маңында химик барлаушы қызметінде әскери борышын өтеп жүрген. Апат кезінде радиациялық толқын сәулелерінен қатты жарақат алып, аурухана төсегіне танылады. Содан кейін сарбаз отанына қайтып оралады. Бірнеше жылдар Қарағанды облысында кеніште жұмыс жасайды. Мүгедектікке өткеннен кейін аймақта қоғамдық жұмыспен айналыса бастайды. 2010 жылдан бері Чернобыль ардагерлерінің одағы үйлестіру кеңесінің төрағасы қызметінде қоғам өкілі пайда күнем кәсіпкерлердің жалған мемлекеттік құрмет белгілерін оп-оңай жасап шығарып, оларды 5000 теңгеден бастап 15000 теңгеге дейін сатып жатқандығына наразы. Бүгінгі таңда медальға құмарлық эпидемиясы бар. Сатушылар емін еркін 5-15 мыңнан саудалап жүр. Госпитальде жатқанда мағанда медаль сатпақ болды. Сол үшін келіспей де қалдық. Оларға бұл әрекеттеріңді тоқтатпасыңдар, жауапты мекемелерге арызданамын деп айттым. Түксескенбейді. Әбілді Әбдікәрімов патриоттық түсініктің құнсызданып бара жатқандығын ашына айтады. Медаль сатушылар госпитальдерді аралап, төсбелгілерді 15 мың теңгені сатып жүргендігі ардагердің ашуын тудырған. Тіпті жалған құрмет белгілерінің сертификаттары да бар көрінеді. Биыл Чернобыль атом электр станциясында орын алған қайғылы апатқа 30 жыл толады. Сол себепті алып сатарлар да бүгінгі таңда белсенді түрде әрекет етуде. Ал Чернобыль одағы заңды тұлғалардың ассоциациясының аймақтық өкілі болса, Әбілді Әбдікәрімовтің сөздерін жоққа шығарып отыр. Олег Ким, қоғамдық белсенді осындай мәлімдемелер арқылы өзін өзі жарнамалап жүргендігін айтады. Ордена на так называемый. Бұл ордендер мемлекеттік наградалар санатына жатпайды. Бұл жай ғана естелік төсбелгілері. Оны сатуда ешқандай да қылмыстық әрекет байқауға болмайды. Әбдікәрімовтің төсбелгілерді заңсыз дайындап сатып жүр деп бізге таққан айыбы орынсыз. Біздің қауымдастығымызға тіл тигізген үшін бізде оған қарсы арыз түсірдік. Қос ардагерде кім кінәлі, ал кімдікі дұрыс екендігін анықтау үшін құқық қорғау органдарына бір-бірінің үстінен арыз жазыпты. Егер мемлекеттік наградаларды сату фактілері анықталатын болса, медальға құмарлық атты жаңа тәуелділіктің пайда болғандығы дәлелденеді. Алмаз Мұсабеков, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл аймағымызда жалпы пайдаланыстағы 510 шақырымды құрайтын автокөлік жолдары жөнделмек. Қосымша 2000 жаңа жұмыс орнын қамтитын жобаға 38,2 миллиард теңге жұмсалады деп жоспарлануда. Қарағанды облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысы Абайділдә Санаубаровтың айтуынша, жоба транспорттық инфрақұрылымды жүзеге асыру шеңберінде жүргізілетін болады. Аймағымызда хала жаздай жол жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Басшылық өкілдері 231 шақырымды құрайтын республикалық жолдың 93 шақырымын қайта қалпына келтіріп, 138 шақырымға жуығына күрделі және орташа жөндеу жұмыстарын жүргіземіз деп уәде беріп отыр. Облыс әкімінің бірінші орынбасарының алдында есеп берген Абайділдә Санаубаровтың айтуынша, аудандар мен шағын қалалардың жолдары да мақсатты трансферттер арқылы жөндеу көрмек. Ал жолдардың жақсы және қанағаттанарлық үлесі 75% құрамақ.
Мақсатты трансферттер бойынша шағын қалалар мен аудандарда 32 шақырым жол жөнделеді. Оған 660 миллион теңге бөлінген. Бұлар Абай, Ақтоғай, Шет, Жанарқа аудандары және Қаражал, Теміртау, Жезқазған, Саран қалалары. Қарағанды қаласына трансферт облыстық бюджеттен бөлінген 3,553 миллиард теңгені құрайтын қаражатқа 28 шақырым қала ішіндегі жол жөнделмек. Қазақавтожол акционерлік қоғамы Қарағанды филиалының директоры Қанат Шаймин болса, республикалық маңызы бар көлік жолдары туралы ақпарат бере отырып, биыл 30 миллиардқа жуық теңгені игеруіміз қажет деді. Сондай-ақ жиын барысында көлік жолдары құрылысына қатысты жаңа инновациялық әдістер қарастырылып, жол құрылысына қажетті материалдарға баса назар аударылды. Себебі жаңа технологиялар көлік жолдарының сапасын арттырып қана қоймай, бюджеттен бөлінген қаражатты үнемді пайдалануға мүмкіндік береді. Тағы да ескертемін, ең бірінші кезекте атқарылатын жұмыстың сапалы болуы қажет. Біз оны үнемі бақылауда ұстап отырамыз. Барлық наразылықтар да ескерілетін болады. Жұмыстың бақылауда болатынын ұмытпаңыздар. Жиын соңында жауапты сала басшылары мен қала және аудан әкімдеріне әртүрлі маңыздағы көлік жолдарына жүргізілген жөндеу жұмыстарының сапасын қадағалау мен жұмыс барысын күшейту туралы тапсырма берілді. Асылбек Түсебаев жиынға қатысушы мердігер компанияның өкілдеріне жөндеу жұмыстарын барлық талапқа сай сәйкесінше жүргізуді міндеттеді. Меруерт Балкеева, Олжасқа Бас, Фарман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Азаматты ұстағанда оның құқығы мен міндеттерін айту талабының енгізілгеніне бір жыл уақыт өтсе де, ішкі істер органының кей қызметкерлері Миранда ережелерін білмейтіндігі анықталды. Ақшта қолданылып жүрген тәжірибе өткен жылы елімізде де енгізілген болатын. Прокуратура өкілдері арнайы жүргізілген тексеріс нәтижесінде екі қызметкердің жауапқа тартылғандығын мәлімдеді. Сонымен қатар, азаматтардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын қорғау барысындағы жедел іздестіру іс-шаралары бойынша жұмыс атқарылып, ішкі істер органдарының 12 қызметкері тәртіптік жауапқа тартылды. Дегенмен, былтырғы жылмен салыстырғанда биыл тәртіп сақшылары тарапынан орын алатын заң бұзушылық фактілері азайған. Бұдан бөлек, жыл басынан бері Қарағанды көлік прокуратурасы теміржол және әуе тасымалдау қызметінен 18 ереже бұзушылық оқиғасын анықтапты. Прокурорлық актілер бойынша үкімет қазынасына 8,5 миллион теңгеден астам қаражат қайтарылған. 2016 жылы өткен мерзімінде көлік прокуратурасымен біраз жұмыс атқарылды деп айтуға болады. Былтырғы жылмен салыстырғанда биыл заң бұзушылықтар аз. Жарнамалық үзіліске кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин А класындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Лимфоцитин құрылғысы қарағандылықтардың арасында үлкен сұранысқа ие болуда. Медициналық мақсатта лимфатикалық дренажбен емдеу, күре тамырларының жеткіліксіздігі, аяқ-қол ісіктері, невропатия секілді аурулардың алдын алуға көмектеседі. Оңалту және қайта қалпына келтіру медицина орталығында мамандар аталмыш құрылғыны 2 жылдан бері қолданып келеді. Адам денесіндегі ісіктерді кетіруге арналған құрылғыны емхана осыдан 2,5 жыл бұрын сатып алған. Содан бері құрылғы көмегіне жүгінгендердің саны артқан. Олардың басым бөлігін нәзік жандылар қауымы құрайды. Лимфостим бұл аяқ қолдағы ісікті емделуге, сонымен қатар ондағы қан тамырларын жақсартуға бағытталған терапияны жүргізуге арналған қазіргі заманғы құрылым. Құрылым жиілікті пневматикалық компрессияны қағидасы бойынша жұмыс істейді. Лимфостингтің басқаша атауы пресотерапия немесе вакуумдық массаж. Невропатия, аяқ ишемиялық аурулары, диабеттік ангипатия, артроз секілді ауруларды емдей отырып басқа да мақсатта қолданылады. Мәселен, күре тамырлардың варикозды кеңеюінің алдын алу, май ісіктері, аяқ ауруларының синдромы, детоксикацияда пайдаланады. Бұл құрылым ең алдымен ісікті, ауруды жою және оның алдын алуға бағытталған физиотерапия үшін арналған.
ағзаға дәрі-дәрмектер мен ауыртпалық түспейді. Лимфа-дренаж сеансының ұзақтығы 20 минут. Өкшеден бастап жоғарыға сатылап көтерілетін процесс вакуумдық массажбен бірдей. Мамандардың айтуынша, мұндай процесті күніне 15-20 адам қабылдайды екен. Жылына 2 реттен өткізілетін процесс 10 күнді құрайды. Ақылы түрде ем қабылдаймын дегендер үшін бір курстың құны 1000 теңге шамасында. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Оқыс оқиға. Қаламыздағы қоғамдық көлік қызметкерлері көше ортасында жаға жыртысты. Оқиға кеше кешкісін Бұқар Жырау көшесіндегі 45-ші орам аялдамасы маңында орын алған. Бір-біріне жұдырғала жүгірген азаматтардың іс-әрекеттері жедел басқару орталығының бейнебақылау камераларына түсіп қалған. Ал көшедегі жанжалды көлік жүргізушілері әуесқой видеоға түсіріп алып ғаламторға жариялап жіберген. Алғашқыда төбелес бастаған екі жігітті арашаламақ болғандар кейін өздері керісіп жаппай төбелеске дейін барған. Жол патрульдік полиция полкының қызметкерлерімен ізін суытпай 35 және 32 жастағы автобус маршрутының жұмыскерлері ұсталып, полиция бөліміне жеткізілді. Оқиғаның мән-жайы анықталуда. Аталған факт Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293-ші бабы 1-ші тармағы, яғни бұзақылық фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіміне тіркелді. Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасы жедел басқару орталығы бейнебақылау камерасының бейнежазбасы қылмыстық іске тіркелді. Бүгінгі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Өзге де жаңалықтар жөнінде, жас таланттарды анықтайтын жас қанат байқауы биыл 20-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Мерейтойлық маусымда 39 үміткер бақ сынайды. Кеше аталмыш сайыстың қатысушыларының арасында жеребе тарту рәсімі өтті. Ал бүгін конкурстық бағдарламаның алғашқы күні. Өнерпаздар жеребе арқылы байқаудағы реттік нөмірлерін анықтады. Биылғы үміткерлердің қатарында Балқаш қаласының намысын арқалап келген Ержан Серікбаев та бар. Жас кезінен әншілікпен айналысқан өнерпаз жас қанат байқауына алғаш қатысуда. Дегенмен ол осыған дейін ән шырқап, біраз жетістікке жеткенін айтып кетті. Мен есім Ержан Серікбаев болады. Мен Қарағанды облысы Балқаш қаласынан болам. Мен ән айтқаныма 10 жыл болды. Енді 10 жылда мен талай еңбек етіп, басқа да конкурстар қатыстым. Бұл облыстық жас қанат конкурсына мен бірінші рет қатысып тұрмын. Енді бағым сынап, осы ертеңгі болатын конкурста мен өз әндерімді ұсынбақшымын. Қаладан Балқаш қаласын дайындалуға келген осы екі әнімді ұсынбақшымын. Осы жылғы сайыстың ерекшелігі мол. Биыл жас қанатқа 20 жыл толып отыр. Осы уақыт ішінде аталмыш конкурс көптеген жұлдыздардың тұсауын кескен. Мысалға формат тобының жетекшісі Қайрат Байкенов, Суперстар Кезет байқауының финалисі Роман Ким, Турквижн 2014 байқауының қатысушысы Динара Турдиналар аталмыш байқауға қатысып жеңімпаз атанғандар. Мерейлі тойлы маусымда байқауға 24 әнші, 15 жүргізуші қатысуда. Биылғы жыл тек қана 20 жыл ерекше мерейлі тойлы болып тұрды. Абылай жыл сайын өте-өте жақсы әншілер шығып жатыр өмірге. Байқау екі бөлімнен тұрады. Бірінші турда патриоттық әндер шырқалса, келесі бөлімде еркін тақырып, сайыс соңында байқау жеңімпаздарымен бірге гала-концерт өтеді. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық мектеп оқушылары математика бойынша республикалық пәндік олимпиададан жеңіспен оралды. Сайыста еліміздің әр түпкірінен 200-дей үміткер бақ сынасқан. Аймағымыздан 22 оқушы қатысып, 14-і жүлдеге ие болды. Еліміздің болашағы білім биігінен көріну үшін ұстаздар да тынбай еңбек етумен келеді. Математикадан республикалық альтернативті олимпиада елімізде алғаш рет өткізіліп отыр. Білім додасы балғындардың логикалық деңгейін бағалап, тест арқылы жүргізілген. Олимпиада Көкшетауда наурыздың 25-і мен 30 аралығында ұйымдастырылды. Үш кезеңнен тұратын сайыста үш орынға дейін жүлде тағайындалған. Алғашқы үш күн бойы балаларды оқытты, деңгейлерін бақылады, одан кейін барып үш турда өткізді. Әр турда өзінің деңгейлі тапсырмалары бар. Сол тапсырма бойынша бағалап, балменен шығарып отырды. Шараға Атырау, Жамбыл, Астана, Қарағанды, Павлодар облыстарынан 2-6 сынып оқушылар қатысыпты. Ерсұлтан Мұратбек, Мағжан Жұмабаев атындағы мектептің 5-ші сынып оқушысы. Ерсұлтан өз қатарынан озып шығып, 1-ші орынды иеленді. Біз математикадан Көкшетауға сұңқар лагеріне бардық. Мен 1-ші орын алдым. Ол жерде өте күшті болды. Біз 1-ші, 2-ші, 3-ші турдан өттік. Есептер қиын болды. Қарағандыдан білім сайысына үш мектептің балалары барған. Олардың ішінен Мағжан Жұмабаев атындағы мектептің бірнеше оқушысы жүлдегер атанды.
Соның бірі облысымыздың намысын қорғап келген екінші сынып оқушысы Әлімжан Бекбатыр. Мен бірінші орын алып, ата-анама рахмет айтамын. Менің мұғалім дайындады. Менің мұғалім Бақытгүл Жамашұлы. Олимпиадаға балалар көркем білім орталығында жыл бойы дайындалған. Бұл сайыс жылдағы дәстүрге айналмақ. Жеңімпаздар енді халықаралық жарыстарда додаға түседі деп күтілуде. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Лондон олимпиадасының және әлемнің екі мәрте чемпионы Вэл Баркер кубогының иегері Серік Сәпиев полицейлерге шеберлік шыңдау сағатын өткізді. Шараға қалалық ішкі істер басқармасының жол-патрульдік полиция полкының жеке құрамы қатысты. Кәсіпқой спортшы тәртіп сақшыларына бокстың түрлі тәсілдерін үйретіп, сын сәттерде қандай әдістер қолдануға болатынын көрсетті. Қарағандыда жол үстінде әр кезеңде түрлі жағдайлар болып жатады. Соның бәрінде жол патрульдік полициясы елдің де жолдың да қауіпсіздігін сақтауға міндетті. Әлем мойындағы боксшының полицейлердің шеберлігін шыңдауы олардың кәсібилігін жетілдіреді, әрі патриоттық рухын көтереді. Шагаем, рукой бьем правой. Левой шагаем, правой бьем. И наоборот. И вот так, не торопимся. Раз, два. Не торопимся. Раз. Серік Сәпиев бүгінде Астана Арландары бокс клубының менеджері. Боксшыларды дайындап жүрген батыр тәртіп сақшыларының жаттығуларын бақылап, бірнеше рет қайталап жасауға мәжбүрледі. Әлем чемпионы өз сөзінде, бұл маған көрсетілген үлкен құрмет, шеберлігімнің бір бөлігін қоғамдық тәртіп саласына жұмсағаныма өте қуаныштымын деді. Вижу, что ребята. Біздің өңіріміздегі полиция жігіттері спортқа, қорғаныс өнеріне бейімекен жаттығу барысында көрсетті. Олардың спортпен шұғылдану жұмыста да, күнделікті өмірде де аса қажет. Саламатты өмір салтын қалыптастыруға спортшылармен қатар барлық ел азаматтары атсалысуы тиіс. Жаттығу барысын қалалық жергілікті полиция қызметінің патрульдік полиция полкының командирі Сымбат Төребеков өзі бақылап отырды. Полиция полковнигі өткізілген шеберлік сыныбы үшін Серік Сәпиевке алғыс айтты. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және жаңалықтарымыздың соңында сүйінші хабар. Бүгін Қытайда өтіп жатқан бокстан Азия және мұхит аймағы елдері бойынша лицензиялық турнирде жерлесіміз қарағандылық Абылайхан Жүсіпов Рио олимпиадасына жолдама алды. Жартылай финалда Абылайхан 64 келіде алаң қожайыны қытайлық былғары қолғап шеберін 3-0 есебімен тізе бүктіріп финалға шықты. Іріктеу сайысында елімізден Абылайхан Жүсіповпен бірге Қайрат Ералиев, Жәнібек Әлімханұлы, Олжас Сәттібаев, Әділбек Ниязымбетов, Иван Дычко және қыздар арасында Дариға Шәкімова жолдама үшін таласуда. Бұл турнирде әр салмақ дәрежесіндегі алғашқы үштікке енген боксшыларға олимпиадалық лицензия беріледі. Нанкин қаласындағы біріншілік 2 сәуірге дейін жалғасын табатын болады. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.